Қайырлғеш тікелей эфирде Астана Таймс көріп отырсыздар. Студияда Лаура Қуанышқызы, сурд аудармадағы әріптесім Айсұлу Баянденқызы. Алдымен аңдатпа көрейік. Соңғы қоңырау 25 мамырда өтеді. Білім саласында тағы қандай өзгерістер бар? Бүгін ел педагогтары бас қосып, өзекті мәселелерді талқылады. Қазақстанда соңғы 5 жылда 16 мыңнан астам адамға іздеу жарияланса, соның 6 мыңнан астамының тағдыры әлі күнге дейін белгісіз. Айдың күннің аманында адамдар неге жоғалады? Іс-түссіз жоғалған адамдарды қалай іздеу керек? Мен Ақбота Базарбай біліп көрдім. Ел орталық дәрігерлер қатерлі ісіктің сирек кездесетін түріне шалдыққан науқасты емдеудің тың тәсілін тәжірибеге енгізді. Оның ерекшелігі неде? Қауіпті дерт кімдерде кездеседі? Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон жұмыс сапарымен Астанаға келді. Құрметті қонақты елорда әуежайынан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қарсы алды. Сапар аясында қос елдің президенттері шағын құрамда келіссөз жүргізді. Мемлекет басшылары Тәжікстанның Қазақстандағы мәдениет күндері аясында өтетін шараларға қатысады деп жоспарланып отыр. Дорогой Эмомали Шарипович, еще раз от всей души приветствую вас. Сізбен елордамызда жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Сіздің сапарыңыз біздің бауырлас елдеріміз арасындағы шынай достық қарым-қатынасты одан әрі нығайту тұрғысынан зор маңызға ие. Елдеріміз арасындағы стратегиялық серіктестік, одақтастық қарым-қатынас туралы айтуға толық негіз бар. Астанадағы тәжік мәдениеті күндерінің ашылуына сіздің арнайы келуіңіздің өзі көп нәрсені аңғартады. Сіздің сапарыңызды жоғары бағалаймын. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, шақыртуыңызға, ілтипатыңызға, қонақжайлық көрсеткеніңізге көп рахмет. Ең алдымен бүгін сізбен екі ел арасындағы қарым-қатынастың ахуалы мен перспективаларын, сондай-ақ халықаралық және аймақтық мәселелерді талқылағым келеді. Оқу жылы 25 мамырда аяқталады. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова тамыз кеңесінде айтты. Ол оқу жылын 36 аптаға ұзарту дұрыс, бірақ бұл асығыс шешім болды деді. Бұдан бөлек министр президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тамыз кеңесі қатысушыларына жолдаған құттықтау сөзін оқып берді. Мемлекет басшысы ұрпақ тәрбиесіне үлес қосып жүрген ұстаздарға алғыс білдіріп, жаңа оқу жылына сәттілік тіледі. Сіздерді білім беру саласы қызметкерлерінің республикалық тамыз кеңесінің басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа оқу жылы қарсаңында педагог мамандардың басын қосып, өскелең ұрпаққа білім, тәрбие беру мәселесіне қатысты алқалы жиын өткізу игі дәстүрге айналды. Бүгінгі бас қосуда жас ұрпаққа озық білім, өнегелі тәрбие беру мәселесіне қатысты салмақты ойлар мен салихалы пікірлер айтылады деп сенемін. Баршаңызға зор денсаулық, толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Елімізде мұғалім мәртебесі көтеріліп келеді. Биыл оқу бітірген әрбір төртінші түлек педагогикалық мамандықты таңдаған. Мемлекеттік грантқа үміткерлердің 25% мұғалім болып шешкен. Осыдан 5 жыл бұрын талапкерлер тегін оқуға 50 ұпаймен түссе, биыл шекті көрсеткіш 111 балды көрсетті. Система образования. Білім беру жүйесінде белгіленген көрсеткіштерге қол жеткізуге бағытталған қаражат көлемі тек соңғы 5 жылда ғана екі есеге немесе 2-ден 4,5 триллион теңгеге дейін артты. Бүгінде осындай қаражат Қазақстанның білім жүйесіне жұмсалуда. Қазір Астанада 14 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның 11-і жаңа оқу жылында ашылады. Сондай-ақ бас қалада 3 жыл ішінде 15 оқушылар сарайын салу жоспарланған. Бесеуінің құрылысы осы күзде басталады. Бұл туралы Астанада әділетті Қазақстан, адал ұрпақ, сапалы білім, табысты ұлт атауымен өткен тамыз кеңесінде айтылды. Жайлы инфрақұрылымды қалыптастыру бағыты бойынша пленарлық отырысқа 11 мыңға жуық мұғалім қатысты. Олар білім беру саласындағы басты үрдістер мен жайлы мектеп ұлттық жоба іске асыру барысын талқылады. Елордада мектеп тапшылығы мәселесін шешу үшін жүйелі жұмыс жүргізілуде. Қазір 16600 орынға арналған 11 мектеп салынып жатыр. Мұнымен қатар жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында тағы 24 білім ошағы ашылады деп көзделген. Олардың құрылысы 2 жылдың ішінде аяқталуы тиіс.
в городе остается. Қалада 26 мың оқушыға орын жетпейді. 8 мектеп 3 ауысымда оқиды. 18 мектепте оқушылар шамадан тыс білім алады. Сол үшін жайлы мектеп жобасы арқылы жаңа нысандарды салатын боламыз. Қазақстан бойынша жайлы мектеп жобасы аясында алдағы 2 жылдың ішінде тағы 740 мың білім алушыға арналған 369 нысан салу көзделген. Бұл білім ошақтары ауыл, қала деп бөлмей, бірыңғай стандартпен салынады. 2020 жылдан бастап тиісті шаралар қабылданғанда 2027 жылға қарай оқушы орны тапшылық 1-2 миллионға жуықтайтын болады. Бұл мәселелерді шешу үшін 2020 жылдан бастап мектеп құрылысына ерекше назар аударылып келеді. Қазір Астанада 14 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның 11-і жаңа оқу жылының соңына дейін пайдалануға беріледі. Сондай-ақ бас қалада 3 жыл ішінде 15 оқушылар сарайын салу жоспарланған. Оның 5-і алдағы 2 жылда салынады. Үлгерімі төмен оқушылармен қалай жұмыс жасау керектігін, және де мұғалімдердің тек қана балаларға ғана жайлы емес, мұғалімдерге де жайлы орта құрудың жобаларын бәрін түсіндіріп өтті. Дәстүрлі түрде өтетін тамыз кеңесіне мұғалімдер өткен жылды қорытындылап, жаңа оқу жылына деген дайындықты пысықтады. Аружан Задабек, Ернур Қалелов, Астана Таймс. Білім беру қызметкерлерінің республикалық тамыз кеңесі бұл жолы жаңа форматта өтті. Еліміздің әр аймағы әр тақырыпта пленарлық сессия ұйымдастырды. Ұлағартушы Ыбырай елінде инклюзивті және арнайы білім мәселесі талқыға түсті. Кеңесте педагог, сарапшы, білім және психология саласының мамандары сөз сөйлеп, пікір алмасты. Инклюзивті және арнайы білім тақырыптық бағытындағы пленарлық отырыс облыс әкімінің төрелігімен өтті. Бұл тақырып бекер белгіленген жоқ. Инклюзияны дамыту бойынша Қостанай облысында егістер жасалуда және жалғасын табады деп сендірді аймақ басшысы. Ағымдағы жылдарда қамқорлық жобасы шеңберінде 125 балаға арналған аутизм орталығының ашылуы бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Сапалы білім беруді қамтамасыз ету бойынша бірқатар жұмыстар атқарылуда. Қостанайда психологиялық, педагогикалық бағытта жұмыс істейтін 24 ұйым, 14 арнайы кабинет бар. Алдағы уақытта әр ауданда ашу жоспарланып отыр. Біздің психологиялық, педагогикалық түйек кабинетіне дидактикалық материалдар, заманауи технологиялар, тренажерлар бөлінді. Балаларға біз нәтижелі көмек көрсетіп, олардың ата-анасына да психологиялық, педагогикалық қолдау жасап жатырмыз. Мүмкіндігі шектелген балалардың жаңа білім беру, қосымша білім беру, олардың жаңа әлеуметтендіру үлкен күрделі мәселе. Қызылорда, Шымкенттен, Астана, Алматыдан келген біздің әріптестеріміз біраз сондай өзінің пікірлерін айтып, әдістемелік нұсқаулық шығарып отыр. Тобыл өңіріндегі тамыз кеңесіне 1000-ға жуық педагог қатысты, оның 200-і өзге облыстардан келді. Олар өзара тәжірибе алмасып, әдістемелік нұсқаулықтар ұсынды. Заңғарсанай, Қайрат Телеусізев, Астана Таймс, Қостанай. Елімізде соңғы 8 айда кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыс 16,5%, жас өспірімдердің аутодеструктивтік тәртібі 12,7% артқан. Бұл туралы бүгін Атырауда өткен республикалық тамыз кеңесінде айтылды. Оқу ағарту министрлігі өкілдерінің мәліметінше кешенді іс-шаралар тұрақты іске асырылып жатқанымен өзекті мәселелер әлі көп. Әсіресе балаларға қатысты зорлық-зомбылық пен қатыгездік, жыныстық қол сұғылмаушылыққа қарсы қылмыстар, жасөспірімдердің аудио-агрессивті мінез-құлқы тамыз кеңесінің пленарлық отырысында жан-жақты талқыланды. Яғни тұрмысы қолайсыз отбасыларды, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларды қолдау жұмыстары қалай жүзеге асады. Балалар арасындағы жағымсыз құбылыстардың интерактивті картасы, әлеуметтік отбасыларды қолдау, әлеуметтік патронат жобасының жүзеге асу мәселелері туралы талқыландық. Бұл орайда министрлікте 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар аясында интерактивті карта жасалмақ. Онда балалардың құқықтарын қорғау бойынша барлық ведомствоның ортақ статистикасы енгізіледі. 2023-те бұл балалардың қауіпсіздігі ең басты мектепке кіруі, одан кейін жаңағы жедел басқару орталыққа байлануы, одан кейін мектеп кірерде түрекетін болуы, балалардың мектесін болуы, ол біздеріне көрсетеді, бұл қауіпсіздіктің жоғары деңгейде қажетті екенін көрсетеді. Сол себептен бұл тек қана кіреберісте, мектептің кіреберісінде болатын болса, мектептің ішіндегі бұл ахуал өте маңызды. Еліміздің кейбір өңірлерінде психологтардың арнайы орталығы жұмыс істеп тұр. Атырауда да ашу мәселесі көтерілді. Ал Ақтөбеде тамыз кеңесі ауыл мектебін дамыту тақырыбында өтті. Енді шалғай елді мекендерде білім ошағы жайлы мектеп ұлттық жоба аясында салынады. Олар заманауи материалды техникалық базамен жабдықталады. Биылдан бастап мұғалімдердің жұмысқа орналасуы электрондық жүйе арқылы жүзеге асады. Сондай-ақ мемлекеттік сатып алу жүйесіне де өзгеріс енгізілмек. Мектептердің қаржылық жағын басқару да орталықтандырылады. Бізде бірқатар жаңа жобалар жүзеге асырылуда.
Облыста 428 білім ошағы бала қабылдауға дайын. Оның 33-ші күрделі жөндеуден өткен. Қазір өңірде 22 мектеп салынып жатыр. Оның 6-ы жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Облысымызға 22 миллиардтан астам қаражат көлемінде жеке инвестиция тартылып отыр. Ол бала бақша салуға, мектептер салуға, сонымен қатар қосымша білім беру ұйымдарын салуға, сондай-ақ халықаралық бір мектепті жоспарлап отырмыз, сол шетелдік инвестордың есебінен. Өңір бойынша 6 мектеп үздіктеп танылды. Олар 7 миллионнан 15 миллион теңгеге дейін ақшалай сертификатқа ие болды. Критерийлердің ішінде білім сапасынан бастап, тәрбие, құқық бұзушылық, инклюзивті білім беру, тағы-тағы басқа білім ұйымы атқару қызметтің, жаңа балалардың қауіпсіздігі деген сияқты барлығы қамтылған. Осы критерий бойынша жеңіске жеткенімізге өте қуаныштымыз. Сондай-ақ 4 миллиард теңгеден астам қайырымдық қор қаражаты шағын мектептерді дамытуға жұмсалмақ. Сол арқылы бұл мектептерде білім беру сапасын жақсартып, материалы техникалық базасын нығайту көзделіп отыр. Бұл пилоттық жобаға өңірдегі 134 шағын жинақты мектеп қатысады. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Биыл Конституцияның қабылданғанына 28 жыл. Мереке қарсаңда елордада адал азамат ата заңның тірегі атты конференция өтті. Дөңгелек үстелде конституциялық заңнаманың әр түрлі аспектілері елдің құқықтық және саяси жүйесін қалыптастыру, азаматтардың әлеуметтік құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз етудегі рөлі сөз болды. Сарапшылар конституциялық реформаны жүзеге асыру процесінде Қазақстанның алдында тұрған күрделі мәселелер мен сын-қатерлерді, заң талаптарын орындау процестерін талқылады. Елімізде алғаш рет референдум өтіп, конституцияға өзгеріс енгізілді. Барлығы да адамның құқығын қорғауға бағытталған. Мен ойлап тұрмын, жеке басым халық күтіп отырды, кішкене өзгерістерді күтіп отыр. Осы заңдардың қандай пайдалары болады деп, қандай ертең нәтижесін көреміз деген. Соған позитивті көзқарас болғаннан кейін өз жеке басым соған сенемін. Осында реформаларымыз өзімізді халқымызға жұмыс істейді, қоғамға жұмыс істейді, болашақ балаларға жұмыс істейді. Сарапшылардың сөзінше елде жүргізілген конституциялық реформалар қоғамдағы демократияны одан әрі нығайту, парламенттің рөлін күшейту, үкіметтің дербестігін арттыру жөніндегі негізгі қоғамдық сұраныстарды ескереді. Форумда ұйымдастырушылар мен қонақтар халық арасында конституциялық реформаның мәні мен оның нәтижелерін түсіндіру жұмыстарын жандандыруға жеттігін атап өтті. Кез келген егеменді ел үшін әлеммен төрт құлас тер мемлекет үшін бұл конституция деген басты құжат. Өйткені конституция біріншіден біздің ішкі нормативтік заңдылық негізімді айқындайтын басты құжат, басты шешім. Екіншіден осы конституция арқылы біз әлемдік деңгейдегі шынды тәуелсіз өзіміздің еркіндігіміз бар мемлекетін көрсететін құжат. Конференция қорытындысы бойынша конституциялық заңнаманы одан әрі жетілдіру бойынша ұсыныстар әзірленетін болады. Аманат партиясы Жамбыл облыстық филиалының да есеп беру сайлау конференциясы өтті. Аймақта 266 бастауыш партия ұйымына біріккен 53 мыңнан аса партия мүшесі бар. Солардың атынан 200 делегат қатысты. Жиында облыстық филиал төрағасы саяси кеңестің соңғы 2 жылда атқарған жұмыстары туралы баяндады. Сонымен қатар 2027 жылға дейінгі халықпен бірге сайлау алды бағдарламасына тоқталып, оны жүзеге асыру аясында облыстық жол картасы қабылданғанын жеткізді. Есептік кезең алыс аудандарда 64 мобильдік қоғамдық қабылда өтіп, 891 азаматтың мәселесі қаралған. Партия өкіметпен бірлесіп ауыл аманаты жобасында сәтті іске асыруда. Әулиеата өңіріне 20 миллиард теңгеден астам ақша бөлініп, 2 мыңнан астам жоба қаржыландырылды. Конференция барысында саяси кеңес қатары 50%-ға жаңарды, оның 20%-ы жастар, қалғаны әйелдер. Партия хатшысы алда тұрған басым міндеттерді атап айтып, олардың сапалы орындалуын ескертті. Халықтың шынайы сенімін ақтаймыз десек, жасандылықпен көз бояушылықтан кететін уақыт. Ең бастысы елмен бірге өзгерістерге дайын екенін дәлелдеуіміз керек. Біздің депутаттар жақсы түсіну керек, халық сайлады, 5 жылға өтті, енді значок қалтада деп жүретін заман емес.
Арғарай жұмыс жасалмайтын болса, қайтадан мандатты кері қайтарып алу функциясы бар екен, оны да естеріңізге саламыз. Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалының есеп беру сайлау конференциясына 38 мың партия мүшесінің атынан 135 делегат қатысты. Онда саяси кеңес мүшесі облыстық мәслихат депутаты Айнагүл Балташева өткен 2 жыл ішінде Аманат партиясының сайлау алды бағдарламасы бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды айтты. 26,6 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құрылған, 5 мектеп және 2 қосымша ғимарат, 28 мектепке дейінгі ұйым пайдалануға берілген. Сондай-ақ 1,2 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынып, 4 дене шынықтыру сауықтыру кешені, 7 хоккей корты және 54 жаңа спорт алаңы мен 6 мәдениет нысаны салынды. Конференция барысында саяси кеңестер қатары 67% жаңарып, жастардың үлесі 21%, әйелдердің үлесі 46% құрады. Жиында делегаттар 2 қалалық және 17 облыстық филиалдың саяси кеңестерінің жаңа құрамын бекітті. Оған 555 адам кірді. Партияның орталық аппарат жетекшісі Мәди Оспанов фракция жұмысын жетілдіру, партиялық жобаларды жандандыру мен жол картасындағы іс-шаралардың уақытында әрі сапалы орындалуын қамтамасыз ету керек деді. Бұл есеп беру сайлау шарасы партияны қайта құру бойынша жүйелі жұмыстың жалғасы. Өздеріңіз білетіндей, біз Аманат партиясы жұмысымызды қайта құрылымда процесті қайта бастадық. Бұл әр деңгейдегі құрылымдар үшін жалпыға ортақ бағдарлама. Алматы қаласындағы Кемелі шағын ауданының тұрғындары олар тұратын аумақта медициналық көмек көрсететін мекеме жоқ екенін бірнеше жылдан бері көтеріп келеді. Биыл олардың талап тілегі орындалып, ауданда отбасылық дәрігерлік амбулатория ашылмақшы. Аманат партиясының мүшелері жаңа нысанға барды. Құрылыс партияның сайлау алды бағдарламасын іске асыру жөніндегі жол картасы шеңберінде жүргізілуде. 25 қазанда пайдалануға беріледі. Алдағы 2-3 жылдың ішінде мегаполисте тағы 11 жаңа медициналық мекеме ашылуы тиіс дейді депутаттар. Жол картамыз бойынша тағы 2 амбулатория, отбасылық амбулатория енгізіледі. Бұның бәрі қандай мақсатпен салынады? Адамдарға қол жетімді амбулатория болу керек, сапалы, ыңғайлы амбулаториялар, поликлиникалар болу керек. Қазіргі кезде енді біздің есебіміз бойынша бізге емханаға тіркелген адамдардың саны 12 мың болатын болса, соның енді штат бойынша есептегеніміз 90 адаммен қамтамасыз етеміз. Егер де жылдың аяғына дейін қалған 22 мың халық бар дедік қой, соның жаңағын 7-8 мың көп тіркелетін болса, 140-қа дейін жұмыс орнымен қамтамасыз етілеміз. Елордалық дәрігерлер қатерлі ісіктің сирек кездесетін түріне шалдыққан науқастың өмірін сақтап қалды. Күрделі операция жаңа тәсілмен жасалған. Толығырақ әріптесі Мақпота Базарбай айтады. Ішперде парақшасының псевдомиксомасы. Бекеева Майра бұндай дерттің бар екенін де білген жоқпын дей. Алғаш естігенде сенбеген, кейін бұл аурудан айығамын деген үміт мүлдем сөнді дей. Себебі дәрігерлер нақты диагнозын таппай дал болған. Я плохо себя почувствовала. Алғашында дертті анықтау қиынға соқты, кейін осы орталыққа келгеннен кейін білікті мамандар бірден зерттеу жұмыстарын жүргізіп, нақты диагноз қойды. Шұғыл операция жасау керек болды. Мені бірден ауруханаға жатқызып, өте қиын операцияны сәтті жасады. Қазір жағдайым жақсы. Мен екінші мәрте дүниеге келген бақытты адаммын. Аталған дерт әлемде сирек кездеседі. 200 мың адамның ішінде біреуде ғана болуы мүмкін. Дәрігерлер ішперде парақшасының псевдомиксомасының өзіне тән симптомдарының жоқ екенін айтады. Тек ішісінеді. Ауырсыну сипаты соқыр ішекке ұқсас болғандықтан, кейде дәрігерлер диагноз қоюда қателесіп, дертті кеш біліп жатады дейді. Пациенттердің көбісі онкологтарда болады бақылауда, болмаса хирургтарда болады бақылауларда. Бірақ 2016 жылға дейін бұл кісілермен біздің елімізде былайша айтқанда ешқандай мамандар айналыспаған. Ол пациенттер сол екі маманның арасында жүрген, онколог пен хирургтың арасында. Көп жағдайда ісік адамның ішкі ағзаларына тарап, ота жасау қиынға соғады. Отандық дәрігерлер мұндай жағдайда жаңа тәсілмен қатерлі ісікті ағзадан алады. Бір сөзбен айтқанда, операция уақытында химиотерапияны қатар қолданады. Бұл тәсіл талай науқастың өмірін сақтап қалды. Ақбота Базарбай, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.
Қызыл жардағы әйелдер колониясында жазасын өтеушілер білім күні қарсаңында балалармен кездесуге мүмкіндік алды. Бауыр ет баласын құшағына қысып, жақындарымен кездесіп марқайып қалды. Әйелдер колониясында бүгінде 200-ге жуық адам жазасын өтеп жатыр. Мекеме басшысының айтуынша, оның 98% жұмыспен қамтылған, яғни әйелдер ақша тауып, өз борышын өтеуге құқылы. Алаяқтық үшін түрмеге тоғытылған Анна Мелихова бүгін қос баласын көрді. Кіші қызы биыл мектеп табалдырығын алғаш аттағалы отыр. Старший идет 7 класс. Үлкен олым 7-ші сыныпта, сабақты 5-ке оқыт. Енді кішкентай қызымның білімге деген құштарлығын оятқым келет. Мемлекетке осындай мүмкіндік берген үшін үлкен алғыс білдіреміз. Жыл сайын елімізде 1000-ға жуық адам із түссіз жоғалады. Соңғы 5 жылда 17 000-нан астам адам іздеу жарияланса, соның 6 000-нан астамның тағдыры әлі күнге дейін белгісіз. Айдың күннің аманында адамдар қайда кетеді? Хабар ошарсыз жоғалғандарды қалай іздеу керек? Әріптесім толығырақ айтады. Алдымен бір хабарламаңыз жауапсыз қалады. Одан кейін он, одан әрмен тіпті қоңырауыңызға жауап бермейді. Уақыт өте келе байланыстың бәрі үзіледі. Ет жақының аяқ асты жоғалып кетсе не істеу керек? Әрине, алдымен ентелеп ентігіп айналаңызды барады деген жерлерді іздейсіз. Кейін адамдардан көмек сұрайсыз. Ал олар көмектесе ме екен? На баланы көрмедіңіз ба? Іздеп жүрген едім. Жаңа ғана қасымда еді, өтпедім ау осы жерден. Барыңызды отелдің несіне администрациясына кірсеңізші, елімді аймақтаудың ба сөйтіп немен айтсыңдар. Радиорубпен бір нәрсемен камерадан көреді. Менімен бірге іздесе аласыздар ма? Жоқ, жоқ, іске дейін деп жатыр. Ренжімеңіз, іске дейін деп жатыр. Көрмедіңіз ба? Әнім еді осы маңда қалдырып кеткенмін. Іздесуге көмектесе аласыз ба? Осы жерде келген адамдардан сұрап. На баланы көрмедіңіз ба осы жерден? Әнім еді іздеп жүр. Нет, не видели. Көмектесе аласыз ба іздеуге? Нет, ничего. Іздесуге көмектесіп бересіз бе? Ал қалай ол көмектесемін? Қайда қалай іздеймін? Мына баланы көрмедіңіз ба? Осы маңайға тұрғызып кеткен едім. Қайсы жерде? Ана жерге қойып кеткем 15 минут болды. Жүгіріп келсем уже орнында жоқ. Менімен бірге жүріп көмектесе аласыз ба? Көмектесіп отырмын. Оқиғаға бейжай қарағандар көп болды. Тек бір адам телефонын алып полицияға хабарласты. Статистика бойынша жыл сайын 2,5-3 мың адам жоғалады. Оның 300-ге жуығы мүлдем із-түссіз кетеді. Дені 30-49 жас аралығындағы ер адамдар. Және қараусыз қалған балалар кетіп қалады. Ойнап жүр деген атана баласының жоғалғанын кеш байқап жатады, дейді мамандар. Атана 102 несіне каналына қоңырау шалып бізге хабарласады. Сол қоңырау шалып неған уақыттан баста полиция қызметкерлері сол аумақты зерттеп, сол баланың қайықта екенін анықтап, әкешесіне тапсырамыз. Жақыны жоғалған адам бірінші тұрғылықты жердегі полицияға хабарласу керек. Азаматтың жоғалып кеткен туралы арыз жазып, жақында түсірілген фото суретін береді. Әрбір арыз бойынша полиция қызметкерлері сауалнама жүргізуге құқылы. Жедел іздестіру топтары пәтерлер мен басқа да жерлерде куәгерлердің қатысуымен тексеретін болады. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолыбаев, Астана Таймс. Оралдық бағбан Қайрат Кәрімов ақжайық атырабын алма бағына айналдырмақ. Осыны мақсат еткен ол қазір өз бақшасында осы жемістің 100 деген түрін өсіреді. Айтуынша, оралдық алманың атағы Алматының әйгілі портынан да ерте шығыпты. Дәмі тіл үйретін алманың алуан түрінен дәм татқан тілшіміздің материалын көрейік. Біраз уақыт иесіз қалған бұл алқап 8 жылдың ішінде мәуелі баққа айналды. Алманың алуан түрін жергілікті табиғатқа бейімдеуді көздеген бағбан 7 гектардан астам жерді игеріпті. Айтуынша 1910 жылы Париждегі халықаралық көрмеде жергілікті анис сорты алтын медаль алған екен. Бұл оқиға әйгілі Алматы апортының даңқы шықпастан 13 жыл бұрын болыпты. Жеріміз өте бейімделген алма баққа да. Өкінішке орай қазір біздің жерімізді не перспективін жасады осы деп қойған. Ол деген олай емес, біздер оны соны нетіп жатырмыз. Соны дәлелдеп нетіп жатырмыз. Енді мына алдағы мақсатымыз мына ғылыми жұмыс жүріп жатыр ғой. Біздің жерімізде мына бұрынғы бақтарды жаңартып өсіру. Оны өсіру үшін мынадай ғылыми жұмыстар өте қажет. Қазір мұнда алма мен жүзімнің 200-ден астам түрі өсіріледі. Бағбанның айтуынша, оралдық алманың биохимиялық құрамы өте бай. Мысалы, ресейлік өнімдегі сы дәрумені 150 граммнан аспаса, жергілікті алманың көрсеткіші 200-300 грамм аралығында. Мұндағы әрбір түп ағаштың өзінің атауы бар. Мысалы, мына ағаштың қанша алма беретіні, алманың қашан пісіп өсіп жетілетіні бәрі-бәрі қағазға атталып, арнайы есепке алынады. Содан болар, осындай өлшеулес еңбектің арқасында мұндағы алмалардың иісі мұрын жарады, ал дәмі түл үйретеді.
Өткен ғасырда Оралда 700-дей алма бағы болса, қазіргі жағдай мәз емес. Аймақтағы 450 гектардай бақтың 216 гектарында ғана алма өсіріледі екен. 2022-де біздерде 216 гектар алма бақтары бар. Сол көлемнен 800 тонны алма жиналды. Ол дегенде біздің облыстың қамтамасына 5%-ын құрайды. Қалған көлемдер 15 мың тоннадай қажеттілік бар облыста. Сон қалғаны импортта оңтүстік Қазақстан облыстан шетелден әкелінеді. Бағбан бұл кемшілікті алма шаруашылығының ғылыми тұрғыдан зерттелмегенінен көреді. Осыны реттеуді көздеген ол енді ботаникалық бақ құрылысын бастамақ. Еркін Карин, Алтынбек Қабделев, Астана Таймс, Орал. Бүгінгі айтарымыз осы. Ары қарай орыс тіліндегі жаңалықтарды көріңіздер. Аман сау болыңыздар.